Армысыздар, ABC телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа бүгін хабарымызда. Облыстың Шалғай ауылдарына 6 жаңа жедел жәрдем көлігі қызмет көрсетеді. 14 адам жапа шегіп, бір адам мерт болды. Демалыс күндері үлкен жол көлік апаттары орын алған. Шайырдың астында қалды. Достық ықшамауданының тұрғындарын жол жөндеу технологиясы жағасын ұзатты. А люди там машину ставят, домой заходят. У меня внучка вымазала, вот и дочка. Павлодарлық боксшы сенсациялық жекпе-жек өткізді. Алдағы 2 жылда Павлодар облысындағы Шалғай ауылдарға тиесілі медициналық жедел жәрдем көліктері 100%-ға жаңартылмақ. Бұл бағыттағы кешенді жұмыс қазірден басталып, 6 темір тұлпар ақ халаттыларға салтанатты түрде табысталды. Ертіс баян өңіріндегі алыс елді мекен тұрғындары көп уақыт бойы тозығы жеткен жедел жәрдем көліктеріне шағымданған еді. Өзекті мәселе облыстық бюджет есебінен шешімін тауып, 6 су жаңа машина кілттері Баян ауыл мен Павлодар аудандарындағы абзал жандарға табысталды. Үш ауылдың машина көліктерін ауыстырамыз. Ол Қаратамыр ауылдық дәрігерлік амбулаториясы, содан кейін Күркөлі ауылдық медициналық пункті, Майқайын кентінің ауруханасын санитарлы көліктерін ауыстырамыз. Өйткені олардың көліктеріне уже уақыттары келіп қалған. Кісі сыймайды, кішкене ыстық болды машина, сынады көбінесе. Соңында кішкене сол жаңа автокөлік бізге қажет болды негізі. Енді біз науқастарды 4 ауылымыз бар, Достық, Қаракөл, Пресне дегенше Нарезск. Соңында осындай машина бізге өте қажет болды. Үлкен рахмет. Көлік ішіндегі кереуетте науқастарды жатқызып тасымалдауға ыңғайлы дейді дәрігерлер. Айту керек, жедел жәрдем әрбіреуінің құны 22 миллион 500 мың теңгені құрады. Выделенная сумма порядка. Бұл бастамаға 800 миллион теңгеге жуық қаражат бөлінді. Көліктерді жаңарту 3 жылға қарастырылған. Жыл сайын 30-дан аса техника сатып алынады. Осы күні бізде алыс шалғайлардағы медицина мекемелеріне тиесілі 58 көлік бар. 2025 жылға дейін олардың барлығы 100% жаңартылады. Ауылдағы дәрігерлік пункттерді жаңа техникамен қамту мәселесі жалғасын тауып, күзде тағы да 31 медициналық машина қолданысқа берілмек. Дархан Бекишев, Асанали Ахмеджан, Ирбис, телекомпаниясы. Демалыс күндері жол көлік апаттары да айтарлықтай көп болған. Салдарынан бірнеше адам ауруханаға түсіп, біреуі жан тапсырды. Жедел көмек көрсету қызметінің берген толық ақпараты әлеуметтік желі жаңалықтарында. Бірге көрек. Шілденің 7-сі пограничник ауылы маңындағы тас жолда екі көлік соқтығысқан зардап шеккендердің қатарында 2013, 2016 және 2020 жыл туған үш жолаушы облыстық балалар ауруханасына жеткізілді. Апат орнынан 18 жастағы қазақ су қалалық ауруханасына жатқызылды. Екі адам ем алудан бас тартқан. Шілденің 9-ы Семей қаласына апаратын республикалық тас жолда көліктің жараға ұшып кеткен туралы хабарлама келіп түскен. Одан әртүрлі жарақаттармен 4 адам Аққулы аудандық ауруханасына жеткізілді. Оның 2-і бала. 4-тен кейін Тереңкөл ауылының маңындағы жолда көлік аударылған. Өкініштісі 65 жастағы елді өміріне сәйкес келмейтін жарақаттар салдарынан аман алып қалу мүмкін болмады. 46 жастағы тағы бір әйел нөмір 1-ші Павлодар қалалық ауруханасына жеткізілді. 11 жасар қыз облыстық балалар ауруханасына жатқызылды. 4 жасар бала апат кезінде көлікте болған, бірақ қатты зардап шекпеген 67 жастағы атасымен бірге жіберілді, деп хабарлайды Павлодар облысы жедел жәрдем көмегінің баспасөз қызметі. Жолда абай болыңыздаршы, өкінішті, иманды болсын, жол қателікті кешірмейді. Сақ болайық. Дауыл зардаптарын коммуналшылар толық жинап болды ма? Бүгін Ербес телеарнасының оқырмандары осы сауал төңірегінде ойларын жазды. Бұл тарапта әлі де болсын реттелмеген орындар бар көрінеді. Біреуге немесе бір нәрсеге құласа бірден әрекет етеді. Жайдан жай алдын ала жасалмайды. Жинамаса жинатады. Өзім сондай мекемеде жұмыс істеймін. Жаңа ғана Назарбаев 29-да дауыл салдарын жойып жатыр. Рахмет. Үмітпен бұл төрт аяқты жануарлардың үміті үзілмеген. Итаулағыштардың қармағына ілінген оларда иелері далаға қаңғыртып жіберген еркектердің жолы болып, асырап алушылар табылыпты. Ал ұрғашыларды алғысы келетіндер көп емес, сондықтан үй жануарларына қолдау көрсететін ұйым мамандары төрт аяқтыларға жаңа қожайын іздейді. Егер кімде-кімнің көзіне түсіп ұнағаны болса, хабарласуға болады. Достық ықшамаудан ары қарай кеңейту үшін әлі де бірнеше телімді бұзуға тура келеді. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама.
Жаңа піскен бәліштердің хош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы, ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана наубай ғана емес, әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштар пісіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлпілдеген үгінді, тәбет ашатын қызылғыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете алғасыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-0169. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген. Пәтер туралы арманыңыз шындыққа айналады. 16 шілдеде ұлттық лотерея ұйымдастырған пәтер ұтысына қатысыңыз. Пәтер иесі атану мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Билетті ez.kz сайтында, пошта бөлімшелерінде және сату орындарында сатып алыңыз. Павлодар, Ескелдіме, қалада алғаш рет космограф көрмесі. Балалар мен ересектерге арналған заманауи технологиялар, ғарыштық аттракциондар, виртуалды шындық, гравитация сынағы, VR-квестері, Tesla-шоулары, шеберлік сабақтары және тағы да басқа. Попкорн қосылған кино билетінің бағасына ғарышқа ұшыңыз. Космограф 15 шілде мен 20 тамыз аралығында жаңа ЦУМ-да орталық әмбебап дүкен. Шенініктер тағы 54 саяжай учаскесін сатып алуға дайын. Олар Достық ауданындағы көп қабатты үйлердің құрылысына қажетті телімдер. Қаржыландыру шарасын қалалық мәслихат депутаттары қолдады. Толығырақ алдағы сюжетте. 77 жастағы Валерий Михайловичтің телімі бұрын бағбаншылықтың ортасында болған. Қазір баспанасы шетте қалып қойды. Әкесінен қалған саяжай орнына кейін үй салған. 2014 жылы бұл жерлерді Достық ауданының құрылысына сатып ала бастаған. Ол үйін мемлекетке 9 миллионға өткізді. Бұл үйді өз қолыммен салдым, ішінде барлық қажетті коммуникациялар болған. Жер түлі ешқашан мұз болып қатпайтын. Әкімдіктің айтуынша, әрбір телімді тәуелсіз сарапшылар бағалайды. Ұсынған қаражат бәрінің көңілінен шыға бермейді. Шенініктер саяжай жерлерін кезеңмен сатып алуда. Сессия кезінде тағы 54 учаскеге қаражат мақұлданды. Строитель бағбаншылығының иелері орташа 2-2,5 миллион теңге алады. Ең қымбат үйді 10 миллион теңгеге сатып алуға дайын. 43 тұрғын үйдің құрылысына қажетті 11 телім. 43 учаске трамвай жолының құрылысына керек. Аталмыш шара 2014 жылы басталды. Қазір 54 қожайынымен 130 миллион теңгеге келісім бар. Қалалық мәслихат сессиясында Ертіс арқылы жаңа көпірдің құрылысына қажетті 2 телімді сатып алуда мақұлданды. Естеріңізге салсақ, жоба бекітілді. Оған қаражат республикалық бюджеттен бөлінеді. Аталған 2 жер учаскесін сатып алуға 34 миллион теңге қажет. Айтмұхамбет Айғожа, Максим Носков, Ербис телекомпаниясы. Елде кофе мен шай бағасы қымбаттаған. Біздің өңірдегі тауарлардың құны қанша артты? Бұл туралы әріптесім Дархан Бекешев бизнес жаңалықтарында айтуға дайын. Рахмет, әріптес. Кеш жарық. Бір жыл ішінде Қазақстандағы кофе бағасы 20%-ға ал шай 14%-ға арта түскен. Елдегі ең қымбат кофе Түркістанда екен. Өңірдегі өсім 40.5%. Біздің Павлодар облысында қымбаттау көрсеткіші 15.5%-ді құрады. Ал шай ең көп Қызылорда облысында қымбаттаған 28.7%-ді қосым. Павлодар өңірінде шай өнімі 10%-ға қымбаттаған екен. Өзге жаңалықтарға көшсек, 12 месяцев Павлодар құрылыс дүкенінде 50 мың теңге үшін баспана атты ауқымды акция жалғасуда. 6 миллион бонус, 6 қала, 6 пәтер. Науқанға қатысып, бағыңызды сынау үшін 50 мың теңгеден астам тауарларды сатып алуға жет. Купон бірден сол соммаға сәйкес дүкен кассасында беріледі. Бұл ретте чектерді жинау арқылы қажетті соманы есептеу деген жоқ. Толығырақ ақпаратты келесі телефон арқылы білуге болады. 60 0067 немесе 12 MVPVL Instagram аккаунтында.
Ал мега сауда үйінде жаңа жиһаздар түсімі сұрыпталымда сәнді әрі сапалы корпустық түрлері де бар. Бонустармен қатар 40% жеңілдіктер де ұсынылуда. Жиһаздарды бір немесе екі жылға бөліп төлеуге болады. Сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін уақытша тегін жеткізу қызметі істейді. Толығырақ сауда үйінің кеңесшілері түсіндіреді. Келіп таңдауларыңызды жасаңыздар. Мега Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында орналасқан трамвай депосы аялдамасы қасында. Ал Торговая 2 бөлшек 4 мекен жайы бойынша 1150 шаршы метрлік ғимарат жалға ұсынылуда. Жылу жарық күзет ыңғайлы кіреберіс жолдары барлығы ескерілген, әр шаршы метрі 1500 теңгеден. Сонымен қатар 20 және 27 шаршы метрлік тағы 2 кеңсе бөлмесі де жалға берілуде. Шаршы метр үшін 1700 теңге. Егер ұсыныстар қызық болса, келесі телефондарға хабарласыңыздар. Ральф Рингер Европалық салонында аяқ киімдердің жаңа түсімі. Европалық өндіруші жоғары технологиялық табандарға ерекше мән беріп, тұрақты жайлылықты қамтамасыз етуге назар салады. Егер жаяу жүруден атсаңыздар, Ральф Рингер аяқ киімдері сіздерге арналған. Осы күні жазға аяқ киімдердің барлығына 20% жеңілдіктер бар. Тек қана қолма-қол төлем негізінде. Тиімді таңдау жасаңыздар, Ральф Рингер салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан. 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және Ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйіндегі 22-ші бутик бар. Соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 449, евро 488 теңгеден, ал рубль 5 теңге және 5 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңде айтқан бет. Дархан Рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа Достық ауданының тұрғындарын таңертен тосын сый күтті. Аула жолын ретке келтіріп жатқандар үш көп қабатының алдына шайыр төккен. Салдарынан кіреберіс және лифт ішінде қара іздерді кездестіруге болады. Толығырақ алдағы сюжетте. Вот новый лифт уже в таком состоянии. Это что, подрядчик будет это чистить? Ладожская көшесінің тұрғындары кіреберістің қазіргі жағдайын көрсетуде. Үйге таза аяқ киіммен жету үлкен мәселеге айналды дейді. Айтуларынша демалыс күндері кешкі уақытта олардың және жақын маңайдағы үш көп қабатының ауласына жол қызметкерлері шайыр төккен. Вот вчера продували. Олар кеше кешкі уақытта келіп, жолдағы кішкентай қоқымдарды желмен үрледі. Кейін ауладағы жолымызға шайыр төккен. Енді бір ауладан басталсан, шайырды дәл асфальт төсеу алдында төгу керек қой. Олар болса, барлық үш үйді бірден ластаған. Енді адамдар ұшып жүруге мәжбір. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, қазір жауапты мердігер аула жолының екінші қабатын салуда. Бүгін таңертен асфальттау жұмыстары басталды. Енді Достық ауданындағы пәтер иелері келтірілген ыңғайсыздықтарға шыдауға мәжбір. Айтмұхамбет Айғожа, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Кешкі уақытта кіші айналма жол. Циолковский қиылысында нағыз кептеліс. Көрермендердің айтуынша төтенше жағдайлар күн сайын орналады. Адамдар мұнда бағдаршам орнатуды сұрайды. Өтінішті бейнемен редакцияға жіберді. Мобильді қосымша жаңа топтамасынан бірге көрек. Перекресток Целковского, Малая Бизная. Постоянно пробки. Установите, пожалуйста, светофор. Очень нужно. Аварийная ситуация. Каждый день, целый день. Перекресток Целковского, Малая Бизная. Установите, пожалуйста, светофор. Такой прекрасный микрорайон. Усольский. Вся инфраструктура. Транспорт. И вот конечная остановка трамвая. Такая заброшенная и забытая. Каждую весну и после обильных осадков летом вот такая вот лужа, которую все обходят. Нельзя ли здесь как-то облагородить, сделать дорожки, посадить пару десятков деревьев? Вот мусорные контейнеры домов Назарбаева 17, 19, 21, 23. Вот такая у нас свалка. Никто ничего не делает. Сколько уже просим облагородить мусорные баки,
А сделать ограждение какое-либо никто никакие меры не принимает. Вот территория, которую должны убирать ЖКХ. Так и никто не убирал. С весны никто ничего не убирал. Вот деревья. Уже на дворе лето, а они уже осыпают свои листья. Поселок Ленинский, переулок Станционный и Макаренко. Такая лужа образуется при малейшем дожде. Также это весна, осень. Это наша основная дорога, чтобы выйти в центр. Также это поворот на 33-ю школу. Дети вот идут по грязи. Пожалуйста, примите меры, сделайте дорогу. Это улица вот Камзина. Вот со стороны Чайковского воду выкачивает. Я бы хотел предупредить. Здесь провалился асфальт. Будьте осторожны, вот, он полностью может провалиться. Там он все внутри смыло, вот, как-то так вот. Будьте осторожны. Шілденің 12 күні Павлодардың бірқатар жеке сектор тұрғындары уақытша жарықсыз қалады. Коммунашылар электр бағаналардың қасында ағаш бұтақтарын кесу жұмыстарын орындайды. Толығырақ дәстүрлі айдарымызды. Электр алпауытының жоспарлы жұмыстар кесесіне сәйкес шілденің 12-сі жарық бағаналардың қасында орналасқан ағаш бұдақтарын кесу шарасына байланысты. Варушин, Волочаевская, Камзин, Ладожская шаршысы, және Онежская, Камзин, Новосібір, Волочаевская шаршысындағы үйлер уақытша жарықсыз қалады. Санитарлық тазалық жұмыстары таңғы 9-дан 16:00-ге дейін өтеді. Ал егерде қызмет көрсетуші ұйымның жұмысына шағымдарыңыз бар болса, немесе жертөле шатыр және жылу бойынша қандай да бір мәселеге тап болсаңыз, біздің редакциямызға хабарласуға болатын естеріңізге саламыз. WhatsApp нөмірі 8705-600-3185, телефон нөмірі 55-99-99. Біз сіздің мәселеңізді біздің арнай айдарымызда көтеретін боламыз. Қазақстан Республикасының бас қаласына 25 жыл. Елорда күнін еліміздің барлық аймақтары атап өтті. Алақсуда мерекелік думан қаланың бас алаңында өтті. Мәдениет және демалыс саябағында концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Атаулы мерекелік кешке түсірілім тобы да барған болатын. Астана еліміздің әр тұрғын үшін арман қала, жаңа мүмкіндіктердің мекені. Санаулы уақыт ішінде бой көтерген қала бүгінде отанымыздың жүрегіне айналған. Елорданы 25 жылдығына орай мұны қалада бірқатар шаралар өткен болатын. Құрметті қазақстандықтар, сіздерді бүгінгі Астана күнімен шын жүректен құттықтаймын. Елімізде тек қана бейбітшілік болсын, еліміз тыныш, басымыз аман, жұртымыз тыныш болсын. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Астана қаласы туған күн құтты болсын, тек барша қазақстандықтарға үлкен денсаулық тілеймін. Астанамыз құтты болсын, барлығы жақсылық болсын, бәріне зор денсаулық болсын, бәріне бақыт тілейміз. Бізде Қазақстанда тыныштық болсын. Ақсу қаласындағы мерекелік думан кешкі уақытқа дейін ұласты. Мұнда спорттық жарыстар мен мерекелік серуен өтті. Басты думан орталық саябақта ұйымдастырылды. Елордамыздың Астана қаласының 25 жылдығымен шындықты сіздерді құттықтаймын. Еліміз әрқашан жадырап жайына түре берсін. Осы мерекенің шараның арқасында бүгінгі қазақ аналарының дәстүрге жол атты шеруін өткіздік. Сонымен қатар осы бүгінгі шаралар кешкі мерекелік концертпен жалғасып жатыр. Балалар шығармашылық байқауға белсене қатысты. Ақпаратқа түрлі түсті бояумен отанды бейнеледі. Сонымен қатар спорттық жарыстарға да қуана-қуана қатысса, қол өнершілер өз жұмыстарын көрмеге қойды. Басталандағы сахнада Ақсудың барлық ұжымдары өнер көрсетті. Қала тұрғындары мен қонақтары әнді бірге шырқап, би билеп уақыттарын көңілді өткізді. Шанарым сенде сүйгенім менде, қолымды берші болайық бірге, жүрегім тулап, көңілім тулап, толқып барамын сені көргенде. Мерекелік бағдарламада кішкентай таланттар да өз өнерлерін көрсетті. Ал көпшілік думан бекешімен жалғасын тапты. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ирбис телекомпаниясы. Музыка.
Павлодарда Ұлы Отан соғысы ардагері Қабдеш Темірбайұлын еске алу кеші өтті. Есімі ел есінде қалған тұлғаның өмір жолынан сыр шертіліп, жиналғандар ыстық естеліктермен бөлісті. Алдағы сюжетте толығырақ. Ер есімі ел есінде еске алу кеші Ұлы Отан соғыс ардагері мемлекеттік қайраткер Қабдеш Темірбайұлы Нұркеннің 100 жылдығына орай ұйымдастырылды. Оған жақындары зиялы қауым өкілдері мен жастар қатысты. Еңбегі елге танылған құрметті азамат жайлы жиналғандар естеліктермен бөлісті. Облыстың ылғи кездескенде айтатын тәрбиелік маңызы бар әңгімелері ел сүю Қазақстанның тәуелсіздігінің тәйке басып айтқанда бізге берген қасиетті елдің болашағын қалай дамыту керек екенін есімізде, сондықтан барлықтарыңызға осы кешке келіп қатысып отқандарыңызға тағы алғыс айтамыз. Айта кетейік, Қабдеш Темірбайұлы соғыс жылдарында үш маңызды операцияға қатысып, майдан жолын аға лейтенант ретінде аяқтады. Бірқатар ордендермен, медальдермен марапатталған. Елі сүйген азаматты еске алу кешінде музей және отбасылық архив қорынан көрме ұйымдастырылды. Альфия Омарова, Дамир Ишанов, Ирбис телекомпаниясы. Волейболдан шақыру кубогы аясында біздің спортшылар қытайлық Тайбаймен кездесті. Тартысты матчта біздің жерлестеріміз 3-1 есебімен жеңіліс тапты. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясы жеңіл және биіктегі 4 метрлік коммерциялық көліктерге техникалық жөндеу қызметтерін атқарады. Сонымен қатар доңғалақ геометриясын тексеру, камераны реттеп шиналарды орнатады. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясының мекен жайы шағын айналма жолы 4/1. Байланыс телефоны 8771-425-7002. Павлодарлық ауылдың қарапайым жігіті Ернар Ерназарұлы Мәскеу қаласында беделді хардкор боксинг лигасында көш бастады. Соңғы жекпе-жегінде ол ресейлік Артем Кузьмимен кездесті. Меня зовут Ернар, по прозвищу Донателло. Я представляю город Павлодар. Оның алдында Артем Кузьмин және Ернар Ерназарұлы жұдырықтасқан болатын. Ол кезде қарсыласы жеңісті тойлады. Бұл жолы Донателло лақабаты бар жерлесіміз бірінші секундтан белсенділік танытты. Кейін қарсылас ереже бұзып, жекпе-жек тоқтатылды. Победу одержал Ернар Ерназарұлы. Ернар аталмыш жауынгермен үшінші кездесу ұйымдастыруға дайын. Қос файтердің кім мықты екені үшінші жекпе-жекте анықталады. Всех приветствую, всем ассаламу алейкум. Во-первых, победу я не знаю, это как. Но для меня это не победа. Я хочу, чтобы мы с ним еще раз встретились. Это первое. Во-вторых, почему так? Мы раньше с ним были вместе в одной команде. Мы вот с Альбертом все вместе были. Сейчас нас ничего не связывает. Кәсіби бокстан бөлек Ернар жұдырықтасу лигасында өнер көрсетуін тоқтатпаған. Жанкерлер келесі жекпе-жекті тағатыстана күтуде. Бүгін Ертіс хоккейшілері үлкен үзілістен кейін қайтадан жиналды. Команда толық құрамда медициналық мекемеге бас соқты. Онда ойыншылар және бапкерлер тексерістен өтті. Ертіс сапына қайта оралған Артур Шетлеге басқа командада ойын уақыты жетіспеді. Павлодарда мұндай мәселе жоқ. Жаңадан келген ойыншылар арасында Горняктың қақпашысы да бар. Знал то, что Ренат Исенгельдинович работает в РТШ, главным тренером его назначили. Так как я с ним уже работал 2 года в Актобе, позвонил, поговорил, все обсудили, в принципе, пришли к логичному завершению, подписался, да. А к Рудному какие-то, может, вопросы есть, не знаю, обиды остались, потому что все-таки ты себя там неплохо показывал, и как бы, я понимаю, контракт не продлили ли? Да нет, никаких обид нету, это рабочая схема, ротация состава. В прошлом сезоне у тебя был уникальный опыт, ты вышел на игру против Сарарки, отыграл против чемпионов, хапнул взрослого хоккея, так сказать. В этом году, я так понимаю, больше у тебя даже будет игрового времени. Расскажи, какие ожидания? Ожидания, как сказать... Ожидание побольше опыта получить, это, конечно же, будет хорошо. Вот, с РРК играли, позитивное настроение, волновался первые 3-4 смены, а потом уже
все, вошел в игру, в скорость. Тимур Абенов өткен маусымның басты жаңалығы. Енді ол бірінші командаға шақырылуда. Өзінің өнерін кәсіби лигада көрсетуге дайын. Сондай-ақ құрамаға Артур Сиванькаев қосылды. Ол пандемия алдында Ертіс сапында алтын медальге жақын болған. Артем, с возвращением тебя. Где пропадал все это время? Спасибо. Ну, последний год я не играл. Был дома. Как бы, в принципе, держал себя в форме, тренировался весь год. Поэтому вот в этом году получилось приехать. Поэтому я очень счастлив. Спасибо, что позвали. Ну, из того состава здесь практически никого не осталось. Вот кого ты помнишь из ребят? Ну, вон сидит один. Артурчик. И все, по-моему, да. А, и Белимбаев, еще защитник. Бұдан бөлек, жаңа маусымда Атаханов, Асуханов жобы шабуылда өнер көрсетеді. Жанкерлер бұл жаңалықты қуанышпен қарсалды. Изъявили желание остаться дома, и поэтому Арлан как бы пошел нам навстречу, и вот так и оказались дома. Главный тренер команды в прошлом сезоне Евгений Штайгер сейчас перебрался в Актобе, все мы знаем, да? Вот 100%, мне кажется, он вас туда тянул, были ли от него предложения, связывался ли с вами Актобе? Ну, 100% вас тянул, вот прям железно, я прям... Ну, да, мы с Евгением Викторовичем в хороших отношениях, и он нас приглашал, но мы также сказали, что мы хотим остаться дома. Поэтому Евгений Викторович, там только удачи пожелаю. Ну, матч против Актобе будет какие-то теперь принципиальные, учитывая, что там много ребят из РТШа сейчас? Да нет, он не будет принципиальным. На все игры будем одинаково выходить, настраиваться. Алдағы уақытта біз команданың айдынға алғашқы шығуын көрсететін боламыз. Бүгінде жаңадан келген барлық ойыншылар тексерістен өтті. Кейін құрама тізімі жарияланады. Қазақстандық волейболшы арулар Азия чемпионатында кезекті рет топ жарды. U16 жас топтар арасындағы құрлықтық біріншілікте жерлестеріміз Иран өкілдерін ұта алды. Қорытынды есеп 3-1. Осылайша Қазақстан құрамасы Азия чемпионатын 5-ші орында аяқтады. Бұл уақытта елімізде 18 жасқа дейінгі аяқ топшылар арасындағы жастар лигасы чемпионаты жалғасуда. Кезекті турды Ақсу U18 командасы Атырауға қарсы Павлодарда өткізді. Эмоцияға толы ойында жігіттер камбэк жасап, табанды жеңіске қол жеткізді. Ақсу U18 командасы турнир түбінде келе жатқандықтан әрбір ойын олар үшін финал іспеттес, жағдайды түзете алатындығын өткен турда айқын көрсеткен еді. Дегенмен қонаққа келген атыраулықтар есепті бірінші болып ашты. Төреші пенальти тағайындап қарсылас соққысы қақпаға дәл кіреді. Біздің жігіттер намысты қолдан жібермей, күрестерін еш бәсеңдетпеді. 68-ші минутта Тамерлан Агиманов ойынды өз қолына алып, нәтижені теңестіреді. Қауіпті сәттерді жаңбырдай жаудыртқан жігіттеріміз жеңісті жұлып алу үшін барын салады. Сондай комбинациялардың бірін Даниил Елін орындайды. Жас дарын Гаррет Бейл сияқты қаптаудан суырылып өтіп, атыраулықтардың қорғанысын артта қалдыра гол соғып, командаға жеңіс әкеледі. Қорытынды 2-1. Басында салқын қандылық танытып өнер көрсеттік. Екінші таймда допты қарсыласқа беріп қойдық. Нәтижесінде гол өткіздік. Тәуекелге баруға тура келді. Мінездің арқасында жеңісті жұлып алдық. Бұл жеңістің арқасында павлодарлықтар жастар лигасындағы соңғы орыннан көріне білді. Жігіттер алдағы ойынын сенбі күні Қарағандыда өткізеді. Павлодарлық оқпен ату шеберлері жазғы спартакиаданың күміс жүлдегерлері. Шымкент қаласында ПП-3 тәртіптемесі ұйымдастырылған. Ертіс өңірінің үштігі Максим Мазепа, Кирилл Феткин және Денис Цой 2-ші орынға жайғасты. Алматы спортшылары жеңісті тойлады. Бұдан бөлек павлодарлық садақ атушылар аймақ чемпионатының жүлделері үшін күресті. Ұйымдастырылған жарыс бәсекеге толы өтті. Классикалық садақпен атудан ерлер арасында Руслан Смагин жеңіске жетті. Блок тәртіптемесінде Егор Поляковқа ешкім бәсекелестік таныта алмады. Ал Александр Медведев болса, белгілі себептерге байланысты жарысқа қатыса алмады. Александр Медведев әлем чемпионатына дайындалуда. Онда паралимпиада ойындарына қажетті лицензия ойнатылады. Ең бастысы аталмыш лицензияға қол жеткізу. Арулар арасында Владлена Клепикова топ жарды. Сондай-ақ тағы бір тәртіптемеде алтын медальге Бисана Әлібек қол жеткізді.
Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біздермен қоштаспаймыз. Қазір арнай ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа, жақсы күндерде жолыққанша.